миссиясын естіген кезде бұл подкасттың риза болдым. Мен осы нәрсені түсінген кезде өмірім өзгерді. 4 жылда кабактарда жұмыс істеймін. Димаш Құдайбергеновтың концертін жүргізуі. Мен бұл концерт үшін бірде-бір ақша алған жоқпын. Шанелмен қалай таныстыңдар? Жатырдан басталды деп айтты дейді. Той жүргізіп баюға бола ма? Менде әлі үйім жоқ. Бірақ ең қатты көрінетін мышца негізі мынау. Көтеп той. Насколько выгодно Қазақстанда жалпы актер болу? Ол кезде мені киноға алмайды. Бай қазақ подкастының Біз нені қатты жақсы көріп кетеміз, Алладан жоғары қоямыз, сонымен сыналамыз да. нағыз жұлдызды қонақ. Егер де жақын арада сөз сөйлеу керек болса, үлкен сахнада шығу керек болса, немен айналысу керек? Тойға кету керек па, өнерге кету керек па? Абай Асылхан бауырым. Бай қазақ болыңыздар. Баршаңызға қайырлы күн достар. Сіздермен бірге Бадөлет Абжатов және де бұл біздің Бай қазақ подкастының келесі шығарылымы. Бүгін бізде нағыз жұлдызды қонақ, нөлден бастап жүргеннен танысқанмын. Абай Асылхан бауырым. Ассалаумағалейкум. Абай. Ал қош келдің. Абайды толықтай таныстырып өтетін болсам, қазіргі уақытта номер 1 диктор десем болады Қазақстанда именно екі тілді бойынша. Сол үшін Абай, давай бүгін осы дикторлық сала туралы сөйлесек. И плюс қалай өз-өзіңді жасауға болады. Басты Абайдың бір үлкен бір арманы, жетістігі десем болады. Ол қанша адамға Димаш Құдайбергеновтың концертін жүргізу? 30 мың адам. 30 мың адамға Центральный стадионда Димаш Құдайбергеновтың концертін жүргізуі. Все. Біз Бай қазақ подкастын бастаймыз. Бүгінде Абай бізде кім? Толықтай айтып берсең. Абай қазіргі таңда рахмет шақырғаныңа, брат, өте қуаныштымын. Бұл керемет бастама. Бай қазақ миссиясын естіген кезде бұл подкасттың риза болдым. Брат, Құдай қаласа осы подкастты көрген әрбір жан 1000 болсын, миллион болсын, бірақ өзінің көкейінде жүрген сұрағына жауап тауып, өмірі жақсы жаққа өзгерсін деген ниетте жасап жатыр екен. Сәттілік. Абай қазіргі таңда кім? Ол ең біріншіден тұлға, ер адам, күйеу, әке, бала, және де дауыс, сөйлеу бойынша эксперт, актер, көкпаршы, осы жан жақты бағытта жүрген адам десек болады. 7 қырлы, бір сырлы болып жүрсің ғой. Неше қыры болды? 7-ге жетті ма? Өте көп. Асанәлі Әшімовтің бір сөзі бар, брат. Жігітке 80 өнерде аз дегенше. 7 емес 80. Сол сөзін естіп мен риза болғам. Негізі екеуміздің дауысымыз салыстыратын болсақ, саған Құдай дауыс берген. Менде де бар, шүкір. Но сенің бір тембрің жоғары десек болады, бір какой-то профессиональный бар да, уже бір фундамент. Сен секілді бір жолға көтерілуіне бір не себепші болады? Тренировка ма там? Ең біріншіден, әр адамға тембр беріледі, брат. Бірақ оны ары қарай дамыту, қою деген нәрсе бар да, дауыс қою. Мысалы, сен камерамен түсірген кезде сен бәрін кадр көрдің, монтажын қалай жасау керек, нагез бәрін үйрендің ғой. Дәл сол сияқты мен де сол дауысты қалай онымен жұмыс жасау керек, оны қалай бағындыру керек деген нәрселерді үйрендім. Бірінші мамандығым менің музыка пәнінің мұғалімі, екінші мамандығым музыкалық театр және кино актері. Мен кәсіби актер болғаннан кейін біз бұл нәрсені кәдімгідей дайындадық. Сахна тілі деген нәрсе бар да. Сол менің айырмашылығым. Менде видеолар бар, мен актерлыққа түспей тұрып болған дауысым. Осылайша әңгілдеп, жоғары сөйлеймін, дикция жоқ, шайнап сөйлеймін, бір сөздің араларын жеп қоям дегендей мәселелер, ол менен өткен нәрселерді. Дауыс не береді жалпы, Дауыс ол сенің ішкі күшіңнің, ішкі потенциалыңның айнасы деп ойлаймын да. Дауыс. Көп адам жан-жақты, мысалы, біз бизнесті үйренеміз, тағы да бір нәрселерді үйрене береміз. Бірақ ең қатты көрінетін ол сенің даусың, сөзің да. Осыған мән бермейді адамдар. Біз залға барып качка жасаймыз, бірақ ең қатты көрінетін мышца негізі мынау, естілетін, сезілетін адамға. Футболканың астында қазір, например, сен айта алмайсың, неше кубигің бар екен. Ал мынау арқылы сен көрініп тұрады да, сенің адамдармен сөйлесуің, өзіңді сатуың, өзіңнің продуктыңды сатуың, немесе партнерлармен, инвесторлармен сөйлесу барлығы дауысқа байланысты. Мен осы нәрсені түсінген кезде өмірім өзгерді. Қазіргі таңда мен осы салада 3 жылдай болып қалды келе жатқаныма. Именно дауысты үйрету саласында. Дауыс сөйлеу бойынша. Бұлай айтқанда тағы да ораторлық өнер дейді. Ол дауыс қою, сахнада сенімді сөйлеу және камера алдында өзіңді еркін ұстау. Осы бағытта мен жұмыс жасаймын, брат. Давай өзің туралы айтып берсең, қай жерден тумасысың, Алматыға келуге не себеп болды? И жалпы осы өнер жолына қалай қадам бастың? Мен өзім солтүстік Қазақстан облысы Ақжар ауданының Ленинград деген ауылда
дүниеге келгем. Ол Омбыға жақындау. Сол жақта туып өстім 9 сыныпқа дейін. Сол ауылдың екінші қазақ мектебінде оқыдым. Содан кейін Астанаға арман қуалап келдім. Менің анам айтады, сенің өнер жолың қашан басталды деген сұраққа жатырдан басталды деп айтты дейді. Неге? Өйткені анам, менің әке шешем мұғалімдер. Сөйтіп анам маған аяғы ауыр болған кезде 9 айында Көкшетауға барып жарысқа барады. Абай Құнанбаевтың 150 жылдығы сол кезде болады. Сөйтіп сол кезде ән айтып бірінші орын алады. Сөйтіп сол жердегі жюрилар риза болып, ұл болса Абай, қыз болса Әйгерім деп қой деп ниеттендіріп жіберген. Сөйтіп анам Алланың қалауымен Абай деп қояды есімді. Бірінші мамандығым сол бағана айтқанымдай музыка пәнінің мұғалімі, ұстаздыққа түсем, соны оқимын. Содан кейін барып мен актерлыққа түсем. Көп адам ойлайды, ұстаз болу оңай, немесе қазір сені үйретіп жатқаның енді қайдан, ол менде база бар да, ұстаздықтың базасы. Өйткені ұстаз болу, мен өмір бойы ата-анамды ұстаз рөлінде көргеннен кейін ол рөл, ол жол қаншалықты жауапкершілігі мол екенін түсінемін да. Және де қанда бар десек болады. Ол кісілер просто ұстаз емес, өнерлі ұстаздар болған ғой. Өлең айтып жүріп ұстаз. Ән айтады, әрдайым өнерге қатысты бір жобаларға қатысатын. Тегін болмайдыр ғой сенің өнерің. Просто өйтіп ала салатын өнер емес, уже қанмен біткен өнер болып тұр. Мен негізі өз әулетімдегі ең бірінші адамның өнерге кеткен, брат. Бізде барлығы не спортқа, военныйға кетеді, дегендей мал шаруашылығымен айналысады. Біздің әулетте 7 атамызда өнермен айналысқан адам бар деп айта алмаймын. Сен рисковать еттің. Сол 2018-ді ба, білем. Сен давай жұмыс істейік деп, видео түсірейік деп, сол кезде стихтан бастадың. 2020. 20 ма даже? 2020-да мен Алматыға көшіп келем. Осы жаққа мен бір ағам болды. Сол кісінің шақыртуымен, ол маған инвестор боламын, давай көмектесем деп мен осында көшіп келем. Бірақ 3 айдан кейін ол кісі енді сынаққа ұшырап, банкрот болып қалады. Сөйтіп мен ары қарай өз жолымды жалғастырамын. Бірақ Алматыға келген кезде менде сен танысым, Ерекең бар, Руслан бар. Руслан ағамыз болды. Осы үшеуін ғана, басқа ешқандай танысым жоқ. Және де Жанель Мақажан деген танысым бар. Кімді танимын, солардың барлығына шығып, әйтеуір үйтіп жолым басталды ғой. Жанельмен қалай танысыңдар? Жанельмен мен 2019-да академический мобильностьпен Жүргеновке оқуға керем, жарты жылға. Ол кезде менің ұстазым Асхат Максимович Маймиров. Сол кісі осында ректор болады, біз ауысып келеміз, осында оқимыз. Сөйтіп маған айтады, іс-шара болады, соны жүргізу керек дейді. Мен айтамын, болды. Соведущая Жанель Мақажан дейді. Мен танымаймын, шын керек, оның бірде-бір жобасын, киносын көрмеген адамын. Инстаграмда да білмейді екенмін. Сөйтіп, бірақ менің жарты группаластарым оны біледі, енді ол топовая актриса ғой. Сөйтіп, Жанель Мақажанмен жүргізесің бе, анау мынау дегендей нәрселер басталады. Олар үшін ол вау. Сөйтіп барам, танысам, мықты көрініп тұр, өзін қалаған тұлға, мықты аудиториясы бар. Ол кезде Инстаграмды жүргізеді. Содан кейін барып қарадым. Және де сол жерде танысамыз, бірге жүргіземіз, бір-бірімізге Инстаграмда подписка жасаймыз. Сөйтіп, бір 3-4 күннен кейін ол маған хабарласады, метродан шығып келе жатам. Метродан шығып, ол кезде студентпін ғой, ақшам жоқ, жұмыс жоқ. Абай, мен қазір пацанка деген вайн түсіріп жатырмын дейді. Бір жігіт келу керек еді, сол келмей қаптым. Келіп срочно жарты сағатта келе аласың ба дейді. Біз бәріміз күтіп отырмыз дейді. Мен айтам, все, давай, стипендия как раз ол кезде түсетін еді. Жолдан өтіп банкоматтан ақша шешіп алып, соңғы 2000 теңгем бар еді. Сонымен таксиге отырып, вурр деп барам. Түсеміз, и содан бастап күшті араласып бастаймыз. Сосын карантин басталады. Карантинде мен поэзия оқып бастаймын. Сөйтіп ол маған өзі тағы да шығады. Абай, давай, менде турецкий сериалдармен бүйтіп разбивкасын жасаймыз дейді, кадрларын. Бірақ сөздерін өзіміз жазып, поэзия оқиық дейді. Соны оқимыз, сол атады бізде.
содан кейін карантин біткеннен кейін ол Астанаға келіп кететіні бар сапарға. Мен как раз Астанада продакшн ашам. Ол кезде мені киноға алмайды, брат, вообще. Сөйтіп мен ашуланып продакшн ашып жіберем. Сөйтіп айтам, давай бірге жасап жіберейік коллаборация. Давай дейді. Сөйтіп человеку нужен человек деген поэзия түсіреміз. Ол да атады, күшті болып. Сөйтіп мен Алматыға көшіп келгеннен кейін тағы да ұсыныс жасаймын. Ол да сериал жасаймыз. 5 сериялық өлеңдерге жазылған. И ол да ататын болады бізде. Сөйтіп біздің таныстығымыз Алланың қалауымен сөйтіп жүргенде, бірақ ой болған жоқ. Мен білем, ол менен 8 жас үлкен, балалары бар бірінші отауынан. Андай болған жоқ та, үйленіп алу керек, бүйтіп алу керек, сөйтіп алу керек деп. Былай Алланың қалауымен өнер арқылы, дауыс арқылы қайттан, сөйтіп жүректеріміз осы поэзиялар жазған кезде біз соңғы сериалда. Сол кезде мен Жанель Махажанның ішінде не бар екенін түсіндім да, оның ішкі дүниесі қандай екен. Былай мысалы бәріміз сыртпен күштіміз ғой, бәріне күшті болып тырысамыз, мықты болуға тырысамыз, бірақ іштей шынайы ар жақта не жатқанын білмейміз. Сол кезде мен оныкін түсіндім, және де ол менікін түсінді. Енді давай стадион туралы айтып кетейік. Димаш Құдайбергенов, стадион 30 000 адам. Маған ұсыныс концерт күні түсті. Концерт кешкі 7-де басталды. Маған сағат 2-де хабарласты. Менің ұстазым Асхат Майымеров, осы актерскийді үйреткен кісі. Кешке не жоспар дейді. Мен айтам, кешке кездесуім бар. Ол кездесуді ертеңге қоя аласың ба? Мен айтам, я ағай, қоя алам. Не болды, не көмек деймін. Кешке Димаштың концертін жүргізу керек дейді. Сразу айтпады. Қатқан кей қалдым. Сөйтіп мен айтам, 3 тілде жүргізу керек дейді. Қазақша, орысша, ағылшынша. Жүргізе аласың ба? Мен айтам, жүргізе алам. Енді ұстазың қолқа салып тұрғанда тормозить етпеу керек те. Сөйтіп болды ағай. Осы жерде айтқым келетіні, енді жаңағы сенің сөзіне қатты әсер етіп отыр да. Ұсыныс түскен кезде бізге әрдайым таңдау бар. Не тәуекел етіп жасаймыз, не қорқып, сосын өмір бойы өкінеміз. Осындай мүмкіндіктерге, бұл Алладан келген мүмкіндік қой. Сөйтіп, все хорошо деймін. Онда кешкі 6-та кел, мен сен күтемін дейді. Болды. Мен өмір бойы енді үлкен сахналарға ұмтылатын. Әрдайым мен достигатормын да. Маған болды 1000 адамға концерт жүргіздім бе, 2000, 3000 ары қарай. Іште бір ниет жүрді дейсің ғой. Бұрын Ирина Қайратовнаның концертіне барам. Сол кезде сахнаға прям шығып, соңында да концерт біткеннен кейін сахнаға шығып, Алладан тіледім, Аллах маған да мүмкіндік берші стадионда осылай концерт беруіме немесе өнер көрсетуіме. 3 айдан кейін дұғам қабыл болып тұр ғой. Сол кезде қабыл болып қойған, 3 айдан кейін мүмкіндігі келді. Сөйтіп маған бір парақ А4 қағаз береді. Вот сценарий дейді. Сценарийді қарасам, брат, спонсорлардың тізімі просто 3 тілде тұр ғой, болды. Не айту керек, қалай айту керек, қандай концерт болып атқаны ештеңе айтылмаған. Все хорошо деймін, бірақ менде толқу қатты болды. Андай қара адамның қызарғанын көрдің ба, брат? Мен бірінші рет көрдім сол кезде. Терім, тоқтамайды, мейкап жағып жатыр маған. Тоқтамайды, терлемей отыра аласыз ба дейді, мейкап жағып жатқаныңыздар. Бізде сахнада сөйлеу бойынша техникаларымыз бар да, уайымды жеңу барып, мен сахнаға бірінші шығып, сіздерге де лайфхак болсын. Егер де жақын арада сөз сөйлеу керек болса, үлкен сахнада шығу керек болса, ми неден қорқады? Ми білмейтін нәрселерден қорқады. Әлі де көрмеген нәрселерді, сезбеген нәрселерден қорқады. Сол үшін оған түсіндіру керек те. Мен концерт басталмай тұрып, сахнаға шықтым да, жүріп қайттым. Сахнаның полный жүріп қайттым да, бүкіл жерінен. Сөйтіп 5 минут қалған кезде басталуына 2 минуттың уақыты шығып барады. Сөйтіп сахнада отырып, 2 минут оқып алам. Алладан сосын дұға айтамын. Аллах тағала, мен бірінші рет шығайын деп тұрмын. Бүгінгі концерт Димашқа берекелі болып өтсін, абыройлы болып, және де маған дұрыс сөз берші деймін ғой, өйткені импровизация полный. Дұрыс сөз берші, мен абыроймен шығатын. Өйткені бұл концерт маған келіп тұрған мүмкіндік не өсіреді мені, не өшіреді мені. 30 000 адамға Қазақстанда Абай деген бір ведущий шығып шайып тапты десе, тоже әңгіме да, немесе абыроймен жүргізді деген нәрсе. Содан кейін сразу чегім өсіп кетті 2 есеге. Кез келген адамға, заказчиктерге сұраған кезде не жүргізе аласың, немесе біздің тойымызды, біздің концертімізді жүргізе аласың ба деген сұраққа мен айтам, мен Димаш Құдайбергеннің 30 000 адамға өткен концертін жүргіздім деген кезде болды. Әшейін дейсің ғой. Конечно. Сұрақ қалмайды. Мен бұл концерт үшін бірде-бір ақша алған жоқпын. Тегін жүргіздім. Сұрайын деп едім. Неге? Енді бай қазақ болғаннан кейін бұл нәрсені айту керек деп ойлаймын.
Неге? Өйткені ағайым қолқа салды, және де ағайым концерттен кейін жазып жіберді: балам, ризамын саған, өте жақсы жүргіздің деген бір сөзі мен үшін ол миллиардтар да ол. Және де бұл жерде қазір мен Жан Мұқанов деген ағаммен, продюсермен жұмыс істеймін. Ол кісінің маған үйреткені керемет: абай, екі жалпы бағыт болады дейді да. Бір жақта сен ақша табуың керек, бір жақта сен имидж табуың керексің дейді да. Кейде екеуі де бірге болады, мүмкіндіктерді айтады да, имидж пен ақша бірге келеді. Бір жерде сен ақша таппауың мүмкін, бірақ имидж табуың мүмкін. Кейбір жерде сен имидж таппайсың, тек ақша табасың. Кейбір жерде екеуін де табасың. Димаштың концерті сол имидж табуға маған мүмкіндік берді да. Және де ары қарай өсуіме күшті маған трамплин болды десем болады. Енді осы жерде сұрайын дегенім, сенің осындай концерт жүргізем деген бір ең басында жаңа Астанаға келерде бір арман қандай қойдың негізі? Арман қандай болды жалпы, мақсат? 9 сыныпта оқып жүрген кезде әкем маған әртүрлі мамандықтарды ұсынды да, мен айттым 9-дан кейін түсем дедім. Сөйтіп ол маған айтады: давай военный боласың. Сөйтіп 9 сыныптың аяғына таман мен түсінемін, бүкіл жерде елестете аламын, бірақ өмірлік іс ретінде елестете алмаймын. Тек өнерден өзімді көрдім. Сөйтіп анаммен бірінші сөйлесем, анама айтам: мен өнерге түскім келеді. Ол да осылай жалпы өнер жолына түскісі келген екен. Апасы өсіреді. Сөйтіп ол кісі айтады екен: қызым, ренжіме, бірақ өнер жолында өте қиын қыз балаға. Себепті сен швияға түс дейді. Сөйтіп мамамның бірінші мамандығы швия. Сөйтіп мамам соны айтады да маған айтады: балам, кейде болады өкінем дейді, өнерге бармағаныма. Мамам кәдімгідей Қызылордада Роза Рымбаева, Мақпал Жүнісова барлығы шығып келе жатқан кезде мама да дүркіреп шығып келе жатқан ғой Қызылордада. Соған мен кейде өкінетін бар дейді да. Енді сендерге, балаларыма, ондай нәрсе жасағым келмейді. Қалағаныңа бар дейді да. Өнер қаласаң, онда давай дейді. Сөйтіп әкеме барам. Әкем әлі есімде, диванда, залда жатыр. Сөйтіп жаймен қасына барам да айтам: папа, енді сіздің айтқаныңыз мен үшін қымбат, бірақ мен өнерге түскім келеді. Сөйтіп папам телевизор қарап жатып бүйтіп кетіп тұрады. Ол жақтағы жігіттер көлік киеді ғой дейді да. Енді әркім стереотиптері ғой. Сөйтіп деп сөйтіп сөйлесіп, мамам келіп бір кезде: Асылхан, барсын енді, балаң қалап тұр ғой, жарайды көреміз дейді да. Бір айдан кейін ба бізде ДК бар, Дом культуры. Сол жерде мен Абылайханның рөлін сомдаймын. Сөйтіп бүкіл халық тұрып шапалақ ұрады. Әкеме бәрі барып айтады ғой: балаң мощный екен, сен мықты екен деп. Сөйтіп папа үйге: жарайды балам, бар дейді ғой өнерге. Сөйтіп мен өнер жолына жалпы осылай түсіп кетем, басталады. Мен жарғым келді, брат. Мен үшін қазір бұл, шынымды айтайын, брат, бір мен жасай алатын нәрсенің бір 5-7% ғана жасаған шығармын қазір. Міне біз то есть потенциалымды ашпадым дейсің ғой әлі ашпадым негізі. Біраз нәрсе істедің. Той жүргізіп жүрсің. Иә, тойлар, мероприятиялар жалпы. И сол кезде мысалы жаңағыдай халықты ұстауға именно дауыста не көмектеседі? Ол сенің дикция, тембрің көмектеседі. Және де микрофонмен жұмыс істей алуың. Мен негізі колледжде оқып жүрген кезде кабак деп айтады, ән айтқан баламын негізі. Менің фундаментім сол жақтан басталады. Мен 4 жылдай кабактарда жұмыс істеймін. Не өлең айттың сонда? Менің репертуарымда 400-дей ән бар, брат. Орысша, қазақша? Орысша, қазақша, ағылшынша, французша, не керек, бәрі итальянша. Бұны не үшін айтып отырмын қазір? Егер де ойласаңыз, мен деп аспаннан салбырап түсті деп. Мысалы мен білмейтін емес. Мен ресторандарда ән айтып, сөйтіп бастаған адаммын да. Қазір ой, Абай Асылхан, сен элитадасың ғой, анамның. Ол элитаға жету үшін қаншама мен еңбектендім да. Сөйтіп, сол жерде не үшін бұны айтып жатырмын? Әр нәрсе бекер емес та. Сол жерде жүріп, мен әртүрлі музыкамен, әртүрлі зал, әртүрлі аудиториялармен жұмыс істеп үйрендім да. Аппаратура сынып қалады, сен өзің барып жөндейсің. Например, слабый колонка тұрады, сен оны мощный етіп дауысын қалай шығу керектігін үйреніп алдым сол жақта жүріп ше. Сол себепті қазір тойханаларға келген кезде, любой тойханада барынша максимально күшті халыққа жағымды болатын звукты жасап үйреніп алдым да. Настройкасын айтам, настройкасын жасап береді маған. Бұл не үшін? Өйткені
ол тек дауыста емес, бұл жерде сахнада жұмыс істеу, жаңағы сен айтып жатқан шеберлік те бар да. Адам фокуста отырады, ол қанып отырады да, тыңдап отырып ше, құлағы қанып отырады. В каком смысле? Ол оргазм ұстамайды, оған барлығы түсінікті болады да, не үшін айтылып жатыр бұл жердегі әңгіме. Енді ұстайтыным ол дауыс, сахнамен жұмыс істеу, және де әртүрлі аудиторияға қарап жұмыс істеу. Кімдер отыр? Аудитория қандай? 60-тағы адамдар ма, жас адамдар ма, аралас адамдар ма, не айту керек, қалай айту керек, бірақ бұның барлығы тәжірибемен келген нәрсе. То есть микрофонның да өзінің рөлі бар дейсің ғой, яғни өте үлкен рөлі бар. То есть енді давай қаржы туралы сөйлесіп кетсек, той саласы қаншалықты қаржы әкеледі? Мысалы, қазір сенің өміріңде бірнеше канал бар, то, что ақша әкелетін, қаражат әкелетін. Соның ішінде, мысалы, қайсысы самый выгодный сен үшін? Жалпы осылай дауысы бар, дикциясы бар қаншама жігіттер бар ғой, который, может, бір видеограф болып кеткен шығар, может, бір там повар болып жүрген шығар ше. Мысалы, соларға не айтар еді? Жылына 250-дей кәсіби актер шығады Қазақстанда. Мәссаған. Ойлашы, және де жылына әрбір театр 1-2 ғана вакансия ашады жас актерларға. Қалғандар қайда барады деген үлкен сұрақ бар да. Жүргізуші болып кетеді каналдарға, ол үйто бірең сараңы ғана. Не айтар едім, немен айналысу керек, тойға кету керек па, өнерге кету керек па? Менің ойымша жүрегім қалаған нәрсені жасау керек та. Сол ең абзалы, менің ойымша. Өйткені мен өткен жол біреуге келуі мүмкін, біреуге келмеуі мүмкін. Мүмкін біреу менен ұрып тұрған шығар, потенциалы осы бағытта дегенде, мысалы той бағытында, немесе мына подкаст ашу бағытында, немесе блог жүргізу, немесе сабақ беру бағытында. Менен де мықты негізі актерлар жетеді. Бірақ ең үлкен ерекшелік, біреу өзі туралы айтады әлеуметтік желілерде, мен сияқтылар, немесе біреу айтпайды да, көрінбейді олар. То есть қаншама талантты жігіттер, қыздар бар? Қаншама талантты қыздар мен жігіттер бар, ұстаздар бар. Менің ұстаздарым, мен аспаннан салбырап түскен жоқпын ғой, менің үйреткен мықты ұстаздар бар, докторлар бар, кәдімгідей доктор PhD да олар. Айтарым, жүрек қалауын жасау керек та, болды. Қаржылық жағына келейік, қайсысы выгодны? Условно, Қазақстанда дауысың бар, дауысың әдемі, күшті, Құдайдың берген дауысы бар, или там тренировать етіп алдым, и дальше маған қай жағы больше қаражат әкелді? Маған сабақ беру, дауыс сөйлеу бойынша ең үлкен 70% мен табысымды сол әкеліп жатыр. Сабақ беру. Яғни қоғамға пайдалы болу арқылы сен өзіңе де жақсы пайда табасың. Яғни енді ол сен мұғалім болып бастадың ғой. Бұл жерде көбісі мұғалімдік емес қой. Саған мысалы оңай сабақ беруіңе сол может мұғалімдігің бір кішігірім көмектесіп жатыр деп ойлаймын, потому что мен де сабақ беріп көрдім ғой, методология деген нәрсе бар да, өте қиын. То есть өзің үйреніп кету менің ойымша өте жеңіл. Ну, реально ше, Құдай беріп тұрса. Но сен екі адам басын қосып оған үйретуім деген, во-первых, энергияң кетеді, во-вторых, ол сен точно үйрене ма білмейсің. Сол үшін жалпы давай мен мына нәрсені айтқым келіп тұр да, қарап бар. Мен ата-анама қарап, мен айтқан адамым ғой, бүйтіп айтқан адаммын. Мен сендер сияқты болмаймын деген ғой. Сендер сияқты сабақ бермеймін мен. 3 жыл бұрын умраға барам. Умраға барған кезде мен өмірлік іс сұраймын, дұға етем. Мен өйткені күшті жүргізем, күшті актермын, даусым күшті дегендей нәрселерді түсінем, өзім мықты жақтарын. Бірақ өмірлік бір іс, абай деген кезде бір призвание деп айтады ғой. Сенің өмірлік ісің осы арқылы сен өсетіндей ештеңе болмаған сияқты да. Сөйтіп Алладан дұға етем. Умрадан келгеннен кейін маған ұсыныс түседі, тегін бір кәсіпкерлерге, 10-15 кәсіпкерлерге мастер-класс өткізіп берші дейді. Корпоративный клиенттер. Өткізіп берші дейді. Сөйтіп барам оларға, барған кезде мен айтам, мен сабақ берген адам емеспін, менде методология ештеңе жоқ. Кәдімгі мойындаймын, бара салып. Егер де сұрақтарыңыз болса, сұрақтарыңызға жауап берейін. Қазір менен мастер-класс бір нәрсе күтпеңіздер дедім да. Сөйтіп хорошо, адамдармен қалай танысасыз? Мен айтам, былай. Дауыстың қалай сенімді ету керек? Мен айтам, былай жасайсыз. Өзім істейтін нәрселерді бөлістім, болды. Сөйтіп оларға вау дейді да, олар ема деймін ғой. Мен үшін ол отырып су ішкенмен тең де, жай мен үшін ол. Дайындықсыз адам ғой, ол пипец нәрсе екенін түсіндім. Сөйтіп 2 сағаттан кейін мен олардан фидбэк сұраймын. Қалай болды сендерге, ұнады ма, ұнамады ма? Сөйтіп айтады, мына техникаң маған енді адамдармен сөйлесуге көмектеседі, танысуға көмектеседі. Мына техникаң маған команданы жүргізуге көмектеседі дейді.
өйстіп отырып ема деймін ғой, до того ма не деп. Сөйтіп бір кісіге келген кезде әйел кісі 40-тан асқан психолог өзі. Сөйтіп ол кісі жылайды. Ё-май деп. Сөйтіп сұраймын, не болды? Мүмкін мен дұрыс бір нәрсе айтпаған шығармын деп. Ол кісінің айтуы бойынша, ол айтады, барлығы жақсы, абай, мына біліміңді мен 10-15 жыл бұрын білгенде, менің өмірім қазір басқаша болар еді, соны түсініп отырмын дейді ғой. Болды, брат. Сол сөзден кейін мен шыға салып айттым, мен сабақ берем дедім ғой. Давай ашығын айтайық, той жүргізіп баюға бола ма? Егер де кәсіпкер ретінде кірсең, баюға болады. Жүргізуші ретінде, и плюс сәл предприниматель ретінде ойлау керек дейсің ғой. Құр барып келе бермей. Өйткені қаншама тамадалар бар. Мысалы жақында налогпен ситуация болды. Бай қазақ болғаннан кейін бұл әңгімені айтайық. Көп кәсіпкерлер, көп блогерлар, кімде ИП ТО жоқ, ұсталды. Кім налог төлемеді, ұсталды. Өнер адамына кәсіпкерлік жылка керек деп ойлаймын. Ал егерде параллельно тағы да кәсіп жолын қарастыратын болсаң, бір кәсіпкерлік, мен айтып отқан жоқ, миллиардер бол деп. Хотя бұл өз отбасының нәпақасын артығымен табуға көмектесетіндей, сенде бір финансовый подушка болатындай, қаржыны дұрыстап бөлетіндей дегендей мәселелер болса, ол мүлдем бөлек нәрсе да. Тойда жүріп баюға болады, егерде сен кәсіпкер ретінде қарасаң. Миллионер болғың келсе, миллион адамға пайдаң тигіз, миллиардер болғың келсе, там миллиард адамға пайдаң тигіз деген сияқты. Сен айтып жатсың, то, что именно курс бойынша жақсы табыс келіп отыр деп. И осы жерде конкретно айтып кететін болсақ, сенде процентаж бойынша, мысалы, тойдан, жүргізушіліктен, курстан 70% дедін, қалған той жүргізуден? Той жүргізуден. Негізі сен уже қойып атқан сияқты, соны тойды кішкене азайтып атсың да? Жоқ, азайтып атқан жоқпын. Қазір біз Жанелге ұзату әндерін жаздырттық. Қазір біз сол саламен кірейін деп жатырмыз. Сұрағым, осы әр каналдан келетін қаражатты жалпы қалай жинайсың? Супер сұрақ, брат. Бәрін боле деп ойлаймын. Подкасттың басты мақсаты сол ғой. Өйткені жаңағыда мен видеограф, фотограф айына 1-2 миллион табатын достарым бар, но әлі үй жоқ, көлік жоқ. Білмейді да қай жаққа кетіп жатқан ақша. Шынымды айтайын, бұл жерде красавчик болу ниетім емес. Қалай бармын, солай бармын. Бутян бұрыннан бері танимын. Сол себепті бұл жерде красавчиктің рөлін сомдасам болады қазір. Біз бүйтіп жасаймыз, бүйтеміз, сөйтеміз деп ше. Бірақ шыны керек, менде әлі үйім жоқ. Көлігім бар, бірақ үйім жоқ. Қазір біздің мақсат үйлі болу. Үй алуға мүмкіндіктер болды, бірақ менің қалауымдағы үй еместі. Менің қалауымдағы үй ол кем дегенде 100 миллион тұрады. Сол себепті ол сәл ұзақтау болып тұр процесі. Қазір мен сол бағытта мен де үйдегі аманатымда білім алып жатырмын. Сол қаржылық сауаттылық, психология, мен де психология, бизнес жағынан білім алып жатырмын. Енді келіп жатырмыз. Бұған дейін келген ақшаны жашамыз, жаратамыз. Жинау деген жоқ, ше. Барынша енді үнемдейміз, тамағымызға, анау-мынауымызға жетеді. Бірақ оны бір нәрсеге салып деген нәрсе жоқ та. Мен өнер адам, сол үшін айтып жатырмын да, өнер адамына кәсіпкерлік жылка керек деп жатқан астары, ол тек табу емес, ол ақшаның иесі бола алуы, дұрыстау оны жұмсау. Рационально, разумно да, эмоциямен емес. Қазір мен мына нәрсені сатып алам, күшті болам дегендей емес та. Кәдімгідей жазу барлығын, пландау, жоспарлау да, бұл өте маңызды. Енді біз неге келдік? Тойдық, нәпсімізді тойдырдық, анан көрдік, мынан көрдік дегендей де. Енді түсіндік, по факту келген кезде, және бұған осознанно келу керектігін де түсіндік. Бұл нәрсенің барлығы мен үшін жаман демеймін, өте керемет, Аллахтың қалауымен ғой барлығы. Енді келіп жатырмыз, енді біз түсіндік. Бұлай ақша түсет, оны жарату қалай? Процентажбен барынша бөлуге тырысамыз. Енді үйреніп бастап жатырмыз да бұны. Мысалы 10% мен таптым, мысалы дейік, миллион теңге таптым. Сол миллионның 10%-ын өзіме алып қоям. Өзімнің бір хотелкаларын жабу. Мысалы өзіме жақсы нәрсе жасау, ол нәпсімді тойдырту. Неге? Өйткені энергия ақша келді, егерде мен ол энергияға өзіме, мына жерде көп адам, мен сабақта берем, табамыз да, бірақ өзімізге рахмет айтуды ұмытып кетеміз да. Анаған, давай саған ананы алайық, мынаны алайық, ана кімде проблема болып қалды, соған көмектесіп, бәріне көмектескішпіз да, бірақ өзіміз тұралып кетеміз. Сосын қайдан энергия пайда болады күшті ақша табуға, қайдан энергия болады мықты деңгейге шығуға да.
сол себепті бірінші өзіме, сосын болашаққа деп бөліп қоямыз. Болашаққа андай үлкен мақсатқа, мысалы үйге деп ше. Қалған 55%-ын біз бөлеміз. Мысалы ол срочный, ол продукты, ол квартплата дегенде, ол мысалы қазір балалардың оқуы, ол тағы да үйдегі внутряктар денсаулыққа салу дегендей нәрселер. Сол жаққа 55%-ды бөліп қоюға тырысып жатырмыз. Сол жақтан бөлеміз. Мына 45%-ды ол капиталға, ол бізге ақша әкелетін нәрсеге салуға тырысып жатырмыз да. Мысалы, ол не? Менің курсым ақша әкеле ма? Сол жаққа көбейту. Әйтпесе біз қалаймыз, мен өзім жарайды, біз демей қойыншы, мен қалаймын. Мысалы, курс 70% әкеледі дедім ғой. Мен андайда сиырмын, ол сиыр деп елестетейік, сауа беремін да ол сиырды, бірақ оған шөп беруді ұмытамын да арасында ше. Бірақ сүт бер деп айтамын да. Сөйтіп мен қазір түсіндім, ол күшті сүт беру үшін, стабильный сүт беру үшін мен оған шөп беруім керек. Образына да. Значит, курс маған ақша беріп тұрма, мен о жаққа ақша салуым керек. Сол себепті қазір мен 3 жылда түсіндім, өзінің мықты жақтарында ақша не әкеледі, сол жақтарға салуға тырысып жатырмын. Команда бар, мысалы команданың расходы да бар. Ол жайдан жай емес та, ол өзінің ісіме салу. Енді сен айтсаң да, өйткені маған да бір пайдаң тигізетін. Менде в основном получается, менде қазір больше расход көп. Мысалға бізде дүкен бар, там обороттар страшный, но расход көп. Мысалы сотрудниктарың бар, арендаң бар, каждыйына кондиционер қою, мелочь даже пакеттер жасату, соның бәрі расходта. Мен кәсіп ашқанға дейін мен плюста жүрдім, только плюс. Яғни жаңағыдай где-то жинамайсың, не қылмайсың, но бір кайфы түсінгенім, ол өмірдің кайфын, расход жоқ. То есть миллион табан ба айына, условно 200-300 мың кетті ма, 700 мың теңгең сенде қалады да, бос ақша, свободный ақша, оны инвестировать етпейсің. Сол үшін негізі сол кезде инвестировать етіп алу керек екен ше. Потому что мен қазір, то есть қазір ақша түсе ма, сразу магазинге салып тастайсың, ренталға салып тастайсың, осылай студия ашып тастайсың. Мысалы Астанада да ашу, условно бір 20 миллион теңгедей кетті. То есть енді ол да бір сенім, жаңа сен айтып отқандай риск. То есть менде қазір больше сондай кішігірім кәсіпкерлік история болып жатыр. Тапқан таянғанның барлығын салып тастап отырмын. Но тура жаңа сен айтпақшы, сенде мысалы ол дикторский жаңа даусың ақша келетін болса, менде видео ақша келіп отыр да негізі. И барлығын ашып қарайтын болсаң, ең маржинальный дейміз ғой. Мен көп маржасы бар нәрсеге қараймын. Албек ұстаз бар, кеше біз үлкен қажылыққа барып қайттық қой бірге. Сол кезде ол кісінің айтқаны, егер дейді, сен Алла тағала кәсіп берді ғой, осы кәсіптеріңді жүруін қаласаң, күшті жүруін қаласаң, онда қоғамға пайдаң тию керек дейді ғой. И сол кезде ойланамын да, не істей аламын мен? Баяғыдан бері ойланып жүргенмін, не істей аламын деп. И осы бай қазақ деп подкастты қоюдың да аты, жаңағыдай достарым, жаңа лудомандар көбейіп кетеді деп отырмын ғой. Мысалы барлығына бір кішігірім болса да, бір совет алып, мысалы сенен уже как даусы барлар уже қарайды, условно. Бір арманы барлар қарайды да, и ертең айтады, условно. Все, давай мен көрейінші. Мысалы кеше ютубты күш жүргізетін досыммен жаздық, ол айтып берді да, обычный формула. Мысалы сен үйде отқан мамашка болсаң да, сен видео түсіресің, условно балаң түсіріп саласың, ютуб деген серьезный компания, айына кемінде $500 табуға болады. То есть бұл жерде енді менің айтайын дегенім, мысалы мен қазір мендегі история айтып отырмын, кәсіпкерлік история болып жатыр, тапқан таянғанды в ноль салып жіберіп жатыр ғой, короче. Точно минуста емеспін, но в ноль кетіп жатыр ғой, короче, барлығы. Мендегі сондай история болып жатыр, больше инвестиция. И бірақ негізі айтайын дегенім, қоғамға пайдаң тисе, жаңа Қалыбек ұстаз айтқандай, мынаяқтағы бизнесің болсын, отбасың болсын, барлығын Алла тағала өзі реттеп қояды екен да. Сен мынаяқта там, мысалы мен подкаст жасап жатырмын, бұдан қаншама расход кетеді, но бұдан ақша таппаймын пока. Но мына жақтан бір адам болса да, жаңағыдай бір қазір ставка қоям, қазір бір не қылам деген бір ниетін құртса екен деймін да, мысалы тез ақша табамын деп ше. То есть көру керек та, то что міне Абай бар, Абай пахать етіп жатыр, ақша тапты, все. То есть ақша табу үшін енді қиындатпау керек, но пахать ету керек. По-любому сен, то есть волшебный витамин таблетка жоқ, который сен қазір ішіп алдың и байып кеттің. Там крипто болсын, не болсын, салып жібердің, байып кеттің. Ондай история жоқ. По-любому сен где-то просадкаға қаласың, минусқа кіресің. Мысалы біз в долларға қатты қарап отырмыз. Мен не үшін ютубпен ақша табыңыздар деп айта аламын, потому что доллармен ақша табасың ол жерде. Берекелі болсын. Және де мына жерде пахать деп отырмыз ғой.
пахать етіп бірақ демалуды ұмытпаңдаршы, менің болым осыда, брат. Мен де сол. Вот бай қазақ Сен қалай демалыпты үйрену керек деп ойлаймын. Қалай ақша демаласың? табып. Қазір мен соған келіп жатырмын. Өзіңе уақыт бөлу, денсаулығыңа қарау, тренировкаңа бару дегендей нәрсе ше, өзіңе уақыт бөлу, ол сосын тағы да пайдалы өзіңе білімдер алу. Және де просто өзіңе күніне 1-2 сағат бөлу ғой, өзіңмен бөлу. Тағы да білім. Әрдайым керекті. Өзіңді таныған сайын Аллах тағаланы танисың да, Аллах тағала бізге негіз мүмкіндіктер беріп қойған. Ойлаймыз ғой кейде, қайдан мен ақша табам, қалай ақша табам. Бірақ білімнің арқасында түсінесің да, мына бәрі негіз жатқан ақшады. Түкірш бір жаққа, ақша просто сенің қалай қарағаныңа байланысты да. Аллаға қаласа, әке ата-анасын, қыздың күшті жаңалық, вообще кайф жаңалық. Енді осы жерде қалай сен өзің жаста болсаң бас болып, плюс осылай қаншама баланың былайша келгенде бір нәпақасын тауып, олардың да не себебі бар. И соның барлығын баланста, отбасы, жұмыс, жаңа өзің айтқан демалыс, барлығын тем более сен жылқымен айналысасың, то Чимкентте жүресің, то неяқта жүресің, барлығын қалай баланста ұстайсың? Өз-өзіңмен сен тіл табыса білгенде, өзіңе уақыт бөлген кезде, сен энергияңды, ресурсыңды болады да басқаларға да бөлуге. Сен минусовой болып, әйеліңе қалай көңіл бөлесің? Мысалы, балаларыңа қандай тәрбие бере аласың? Балалар немесе саған қарап, постоянно жұмыстан есек сияқты келіп шаршағаныңды көрсе, олармен хотя бы 10-15 минут, 1 сағат демей қойыңшы, 10-15 минут сөйлесе алмасаң, онда балалар ойлайды, жұмыс деген осындай екен ғой деп ше. Уақыт бар, график бар. Ол график өз уақытыңның иесі болуда. Мысалы, нешеде сен тұрасың, не істейсің тұрғаннан кейін, немен айналысасың, жұмысқа қанша уақыт арнайсың, өзіңе уақыт арнау. Бірақ мен осы міне 1 ай бұрын ғана графигіме обед деген нәрсені қосыппын. Менде вообще обед деген нәрсе жоқ, брат. Ол қалай сонда қосқанда? 1-ден 2-ге дейін мен тамақ ішетін уақытым. Үйге жұмыстан келген кезде мен міндетті түрде бір 10-15 минут балаларға бүкіл күшім салам. Телефонды алып тастап тырысам да барынша. Егер де жұмыс срочный бір нәрсе болмаса, барып кішкентай 2 жасар қызым бар, сонымен көңіл аулаймын, үлкендерді құшақтаймын, сүйем, қалдарын сұраймын, қалай не болып жатыр, қалай не істеп жатсыңдар деп. Сөйтіп, сосын бізде мынандай нәрсе бар. Кешке келген кезде міндетті түрде барлығымыз отырып шай ішу, тамақ ішу, дастархан басында болуы. Сен қарның ашпасын, сен тойып кел, бір жерден жеп кел, бірақ отыру да. Отбасылық дәстүр дейсің ғой. Соның өзі, брат, қатты көмектеседі негізі. Үлгеруге соның барлығына. Сөйтіп кешке келгенде күнді жұмыста жүргенде бір звондап қалдарын бөліп қой дегендей нәрсе, осының өзі, брат, қатты әсер етеді негізі. Сен қазір үлкен сахнада жүрсің да, мысалы жүргізуші болып, үйде әке. И екеуінің, мысалы, қайсы рөлі саған больше ұнайды негізі, по душе? Вопрос с подвохом, да? Қайсы прям вот істейсің да, вот, осы менікі ғой дейсің. Енді сен сахналық өнер явно сенікі ғой, но екеу, мысалы, саған айтса, все, мен саған $1 миллиард беремін, условно, все, не работай вообще, сахнаға шықпа десе. Мысалы, мен өйтіп істей алмас едім деп ойлаймын, шыны керек, өйткені жұмыс мені бір ақшалай ғана емес, былай энергетически да питать етеді. Мысалы, сен де қалай? Мен мына нәрсені түсіндім да, біз нені қатты жақсы көріп кетеміз, Алладан жоғары қоямыз, сонымен сыналамыз да. Менде ситуациялар болды, жұмысыма қатты кірісіп кетіп, отбасыда проблемалар болған кезде, ажырасуға дейін барған кезде, немесе отбасыға қатты кіріп кетіп, жұмысым болмай қалған кезде, немесе екеуіне қатты кірісіп кетемін де, өзім туралы ұмытып кеткен сәттерімде, немесе атты қатты жақсы көремін. Сонымен сыналамыз да. Мысалы, менде көкпар атым бар, жорға атым бар да. Сөйтіп бір осы қыста, осы жылдың басында екеуі де ауырып қалады. О, екеуі қанша тұрады негіз примерно? Плюс-минус. Көкпар атты 4 миллионға алдым, жорға атты 1 миллионға алдым. Сөйтіп екеуі де ауырып қалады. Сол кезде жазылмайды, әрекетін жасап жатырмыз, қатты энергиямды Алладан. Іштей бір түсінік келді. Мен бұл нәрселерді Алладан жоғары қойып тұрмын, және де бұл нәрсемен мүмкін сыналып тұрған шығармын деген ой келді. Сөйтіп ситуация болған кезде мен Аллаға дұға етемін. Алла Тағала, бұл менікі емес, бұл мүлік, бұл дүниеде маған ештеңе менікі емес, бұл барлығы сенікі. Бұл аттар егерде өлу керек болса, онда ал деймін ғой. Вот мен саған тәуекел еттім. Қидың, короче, да? Қидым дедім. Сөйтіп екеуі де жазылады. Сөйтіп уақыт өте келе 2 жасар қызым ауырады, брат. Қатты ауырып қалады.
3 күн сөйлемейді, жата береді, барлығын жасаймыз, бірақ нәтиже жоқ одан. Ойладық өлет шығар дедік. Шынымен брат, сондай бір ситуация болды. Сөйтіп жүрген кезде әлі есімде, бұл мен үшін өте қиын болды. Өйткені енді кішкентай бала мені әке ретінде үйретіп жатыр да, полный фундаментімді қойып беріп жатыр. Мен үшін бұл өте қиын болды. Оның ауырғаны, өліп қалса қалай болады деген көп ой жей бересің, ойлай беремін мысалы. Сөйтіп ұмытпаймын, көкпарға келдім. Көкпар басталмай тұрып алаңда аттарды суытамыз біз. Сөйтіп атта өзім жалғыз жүрдім да, сөйтіп Аллаға қайттым дұға етемін. Алла Тағала, егер де сені алу керек болсаң, саған керек болса мен қызым, онда ал деймін ғой, ол да менікі емес онда. Ол сенікі. Тәуекел еттім. Өлу керек болса онда өлет деймін ғой. Бұл қиын болды мен үшін, бүйтіп шешім қабылдау қиын болды да. Қазір де көзіме жас келіп тұр. Сөйтіп жіберем, Аллаға тапсырам бұл істі. Сенесің бе? Келесі күні шауып кетеді ғой бала. Біз бір нәрсені жоғары қойған кезде өз өмірімде солай. Сөйтіп сыналып бастаймыз да. Енді бұл не үшін айттым, брат? Бағана күшті сұрақ қойдың ғой, сен $1 миллиард, например, беріп тұр, жұмыс істемей-ақ қой, отбасын таңдайсың ба, сахнаны таңдайсың ба деген сұраққа бұл былай айтқанда предыстория болды да. Брат, менен сахнаны өнерді алып қойсам, мысалы, дауыс деп жатырмыз ғой, егер де вдруг Құдай сақтасын дауыспен сыналып қалсам, мен түсінемін, брат, Аллах Тағала мені қалдырмайды. Бұның да хайыры бар. Мен басқа нәрсемен онда айналсам. И Аппақ келін сериал басталды бірінші, по-моему, потом полный метр болды. Бірінші сериал басталды. 2 сезон. Біз 2 сезон сериал түсірді, потом полный метр. Еще 2 часть полный метр. Басты рөлде. Аппақ келін, бірақ кино болды ма? Бірақ кино болды. Все. Енді осы жерде жалпы осылай сен секілді өнерлі жігіттер осы сериалдың жалпы кухнясына қалай кірсе болады? Мен 7 жыл бойы мен киноға алмады. Мен кастингтерге бардым. Оған әрекет жасадың? Бардым, постоянно бардым. Осында көшіп келгеннен кейін де бардым, тырыстым. Сөйтіп мен бірінші жобым негізі Доктор Лейла деген сериал. Сол жаққа өтем. Сол жақта жүріп, мен ол кезде уже Инстаграмды жүргізіп жүрем. Байқайды мені. Сөйтіп маған ұсыныс түсіреді. Абайды кастингке шақырамыз деп ше. Аппақ келіннің кастингіне мен 7 рет барған адаммын. Мына рөлге түсу үшін мен 7 рет бардым, брат. Мені көрді, ағылшынымды көрді, қазақшамды көрді. Сосын менің мына Лияның рөліне өте қыздар таңдауда қиын болды да. Бұл ең қиын рөл болды оларға адам табуға. Өйткені менің рөлімде, аңсаған рөлде ауылдың баласы, бірақ Америкада оқыған менталитетпен табу актерді қиындау болды да. Қазақшасы да мықты, ағылшынша да мықты сөйлей алатын адамда. Мен ағылшынша мықты емес, мен актерлығыммен алып кеттім да. Сол жердегі тексттерді мен эмоциямен айту жағынан алып кеттім. Екінші мәселе осы Лияның рөлмен тұспа-тұс келу. Біреудің бойы кішкентай, біреудің бойы ұзын болу, тандем болу оларға өте маңызды болды да. Дархан Саркеновке. Сөйтіп Алланың қалауымен өттім да. Енді қалай өту керек, кастингтерге бару керек та. Немесе мен міне әрдайым талпынған адамда, мен айттым, мен киноға алмасам, мен продакшн ашам деп, продакшн ашып поэзиялар түсірген адаммын. Алмасаңдар тағы ашам деген жоқсың ба? Мен міне қазір енді Алланың қалауымен ол этап қой. Бір этапта сен өтіп кетсең, қиындығынан ары қарай Аллах Тағала өзі салып бере береді. Және де бақ дегенім Доктор Лейлаға түстім, ол сериал атпады, ол туралы ешкім де білмейді. Аппақ келін Алланың қалауымен атты, брат. Сол маған кәдімгі танымалдылық алып келді. Любой ауылға барайын, любой ауылда таниды десе, бір жерде көрдім деп айтады, немесе о аңсаған деп айтады. Айтарым, бару керек, просто талпыну. Яғни әрекет жасау керек, талпыну керек. Басында лицоң жоқ болса, ақшаға қарамай, первую очередь. Мысалы, сен қазір санайсың, біреуде вообще уақыт көп. Ол кезде мен санаған жоқпын, брат. Ол кезде сен санаған жоқсың, қазір сен санайсың уже. Сенде фактура бар, дауыс бар. Неге пока сені Қазақстанның бір тарихи киносында әлі көрген жоқпыз? Ұсыныс түскен жоқ. Және де мен ол кастингтер туралы әлі естіген жоқпын да. То есть мүлдем мысалы кастинг жүреді, ол жерде көбінесе бар. Керейхан деген бір болыватады ғой. Оларға вообще сонда шақыру келген жоқ па? Жоқ. Серьезно? Серьезно. Мен түсірем онда, сразу шақырайын. Құдай қаласа. Не үшін бұны айтып жатырмын?
мен оған дайындалып жүрмін, бірақ брат, қаншама жыл бойы іштей дайындалып жүрмін. Уақыт келген жоқ көкпармен дейсіз. қазір айналысатыным сол себепті негізі, брат. Атта сенімді отыру. Ертең ханның рөлі болған кезде, ертең жарайды ханның рөлінде емес, бір батырдың рөліне түсу керек болса, аттың үстінде мен деп отырғым келмейді. Жақында ғана біз Дәуке көкпар клубында көкпармен айналысамыз ғой, сол жерге Қырғызстаннан бір каскадер, мықты каскадер кісі келіпті. Сөйтіп айттық, көкпар ойнаймын анамны. Ол айтады да, күшті идея. Алладан ғой, барлық адам, Аллах тағала бізбен қалай сөйлеседі, адамдар арқылы ғой. Ол сол кезде айтты да, Абай көкпар ойнауың күшті, енді сен аттың үстінде қылыштасып, садақ атып, найзаны жасап, үйреніп аш дейді ғой. Бұл не үшін айтып жатырмын, брат? Міне Алла тағала бір белгі жасап тұр да. Айтып тұр ғой. Сол адам арқылы саған сөйлеп тұр дейсің ғой. Үшін киноға түссең или сериалға түссең, гонорар қанша болуы мүмкін условно. Мысалға сен жаңа өзің айтып отырсың, шынымен кино деген оңай нәрсе емес. Мен өзім түсіретін адам болғасын, білем, актерлар постоянно күтіп жүреді площадкада ше. Потому что кадрда сразу 20 актер бар ма, 10 камерамен түсіріп тастамайсың ғой. Насколько выгодно Қазақстанда жалпы актер болу, сериалдың или киноның? Съемочный күніне байланысты бұл жерде. Бір ай деп алайықшы. Бір ай, 30 күн, әрбір съемочный күн. Мысалы, егер де съемочный күн аз болса, онда уже гонорарды көбірек айтасың. Көп болса, кәсіптегі ғой, көп болса оптом сияқты арзандау бересің дегенде. Аккордына келісетін бар. Аккордынадан бөлек, мысалы, сен договор болады, договормен келсем. Егер де аккордына болатын болса, қанша траншпен бөліп төлейді оны. Немесе басында сразу алып аламыз. Аккордына деген? Аккордына деген, в общем, бір траншпен төлеу ғой. Деген нәрсе. Аккордына деген бір рет төлейді. Бір рет төлейді. Сосын әрбір съемочный күнге, проектіге байланысты да, бұл жерде ценник ойнайды. Мен де айтпаймын, мен күніне орташа. Сен күн емес, бір кинодан маған қызық. Бір кинодан актер ретінде, мысалы, Құдай қаласа келесі жылға бір кино түсіреміз деген ниет болып жатыр. Жалпы сол кезде, мысалы, сені шақырса, Құдай қаласа, условно средний қандай айтар едің? Плюс-минус там. Диапазон айтшы хотя бы. Менде диапазон 3 пен 5 деп тұр да. Бұл 3 миллионнан 5 миллионға дейін. Бір кино. Условно, грубо говоря, бір ай болса. Маған комфортно. Комфортно. Неге? Өйткені проектке де байланысты деп жатқан. Мысалы, ол проект егер де сеті жоқ жерде, условиясы жоқ жерде болатын болса, онда уже әңгіме бөлек болады да. Кетіп қалып, бір айдан кейін келетін болса, ол да қымбаттайды. Ол Қазақстанның ішінде. Егер де шетелге шығу керек болса, ол бөлек әңгіме уже. Және де рөлге байланысты, мысалы, ол рөлім қандай. Қиын рөл болса, мысалы, психологический бір рөл болса, немесе жанры ауыр болса, ол жерде уже қарайсың. Бір трюктар жасау керек болса, ол жерде уже бөлек сөйлесеміз да. Мысалы, өйткені ол менің денсаулығым ғой, мен бір жерім сындырып алып, ертең инвалид болып қалсам, бітті бүкіл карьерам үзілді да. Яғни риск бар ма? Риск бар ма деген. Бұл тәжірибемен келген нәрсе маған. Мысалы, мен доктор Лейлада бір сахна болды. 5 этажды больницаның крышасында тұру. И страховочный ештеңе болған жоқ та. А мен ол нәрсені 5 рет қайталадым да. Сөйтіп, ана жерде ойнамалы болды да. И кәдімгідей уайымдады бүкіл площадка. Басында келісу былай болды. Сосын екіншісінде былай болды. Үшіншісінде басқаша болды. Сындырғысы келеді. Рекламный коллаборация сосын деген нәрсе бар. Егер де рекламный интеграция болатын болса, егер де мен ол жерде түсетін болсам, ол да бөлек сөйлеседі да, брат. Кадрда жүріп, қол ашып атсаң, продюсерлер одан ақша табады. Семен де бөлісу керек деген. Қазір просто кейбір продюсерлер түсе саш деп айтады да, қазақша. Бұл болмайды ғой. Бұл әңгіме дұрыс емес те. Сен ақша тауып атсың, онда бөліс, егер де сен кішкентай болса да бір бөлісу керек. Осы жерде Абайдың негізі қорытындылай келе айтайын деп отырғам, сенің осы ұнайтының, осы сенің жолыңды білгелі бері бір бет дейді ғой, мысалы. Реально бір бетсің да сен. То есть, условно айттың, все. Болады, болмайды, короче, солай да, мысалы. Ол четкий қасиет деп ойлаймын. Потому что, мысалы, сен қазір ана жаққа бір барып, мына жаққа бір барып жүрсең, условно өзің жоғалтып алатын сияқтысың негізі, менің ойымша. Жалпы сұрақ басты. Қазақстанда актер болу выгодно ма? Қазақстанда шынымды айтайын, невыгодно. Мысалы, жастар барып театрға барды или киноға барды. Қайсысы выгоднылау, жалпы не үшін невыгодно деп отырсың, мысалы, бірақ? Театрда қалып қою мүмкіндігі бар. Қаншама мықты біздің ағаларымыз бар, әпкелеріміз бар, театрда жұмыс істеп жүрген. Айырады аналар ше, жыртады. Бірақ ешкім оларды байқамайды.
сол театрдың төңірегінде ғана қалып қояды. Облыс театрлары мысалы ше, мықты актерлар бар. Мына қалып қою деген кезде сенің ұғымыңда қалып қоймаса, ол пик қай жерге дейін жетуі мүмкін? Условно, Қазақстанның киносының бір жұлдызы болуы мүмкін ба, или Голливудқа да кетіп қалуы мүмкін ба? Голливудқа да кетуі мүмкін ғой. Мүмкіндік болар еді. Бар. Бір жерге байланып қалады. Иә. Шыққысы келмейді, және де тәуекелі ғой, брат. Тәуекел жасауға қорқады. Комфортты жақсы көреміз ғой барлығымыз. То есть зарплата алады ғой театрда. Зарплата, зарплатамды қиып, ертең пенсиямды ала алмай қаламын ғой дейді да. Адамға байланысты да бұл жерде. Сол үшін выгодно, невыгодно. Мен үшін просто айта аламын онда өзімнің призмам арқылы. Мен үшін театральный актер болу маған невыгодно. Таңнан кешке дейін жүресің, зарплатаға қарайсың, дополнительно бір жаққа шығайын десең 1040 бастығың бар. Труппада мысалы басшысы бар, одан бөлек сұранасың, ол жібермейді дегенде. Массаға байланасың. Массаға қатты жерде как ступенька ретінде болады ғой. Ступенька, фундамент ретінде ол керек. Вообще фундамент ретінде бір жұмыс істеп алса, театрда болады. Дальше киноға кете береді. Иә. Киноның да өз кухнясы бар. Кино проекттер сен жыл сайын бір жыл бойы тоқтамай түспейсің. Мысалы, кино ол посезонно болады. Және де сен алдағы уақытта қандай проект болатынын білмейсің да, бұл жерде фарт қой. Сен қашан болатынын білмейсің, қандай проект. Тәуекел ету, ниет жасау. Но негізі тек кино актер, мысалы мен историяда білетін сияқтымын да, то что әншілер актер болып кетіп жатыр. Мысалы очуды айтсақ ше, әнші, то есть бұл жерде жаңа сен айтқан жеке бренд ойнайды, яғни бірінші блогерлар актер болып кетіп. Кәсіби актер. Негізі ма? Иә. Ол наоборот әншіні лицо шығару үшін болған шығар енді в любом случае. Қателеспесең кәсіби актер. Өйткені қарап отырсақ, бірінші жеке брендін көтеріп алып, по-любому мен очоуда актер ретінде емес, әнші ретінде таныдым. Бүкіл Қазақстан сөйткен шығар. Кейін уже ол актер болды. И қазір полный бүкіл кинода олсыз өтпейді десек те болады. Яғни, значит, по-любому личный брендке ойнап, личный брендке жұмыс жасап, потом барып, хоть театрда істе, хоть кинода істе. Значит, кинода ше, мысалға, бір айда сен бір-ақ киноға саласың, условно. Жарты жылда бір киноға түссең күшті ғой. Мысалы, несін айтам? Мысалы, сенде очуды алатын болса, тоқтамай түсіп жатыр. Тоқтамай түсіп жатыр, значит, ол 12 айда, условно, бір 10-12 киноға түсалады. Грубо 15 да үлгеріп жатса, значит, әрқайсының гонорары, жаңа сен айтып отқандай, примерно 3-5 там. Ең максималды гонорар қанша деп ойлаймын? 10 миллионға дейін алу мүмкін ба бір киноға? Кем дегенде. Кем дегенде. То есть сен мықты болсаң, олар топовый. Мысалы бізде Берік Айтжанов, Асан Мажит дегендер бар, Азамат Сатыбалды, Дәурен Серғазиндер, Әділ Ахметовтер. Олар топта, қазіргі уақыттың топтары. Олар Қазақстанда ең үлкен гонорар алатын актерлар. Енді олардан да средний 10 миллион. Средний менің ойымша. Енді проектке байланысты. Өйткені кейбір проекттер, мысалы қазір олар өздері кино түсіріп жатыр. Продюсер болады. Өздері. Сол кезде енді, конечно, олар гонорар айтпайды. Өз ақшаларына түсіріп жатыр да олар. Сондай моменттерде. И проектке, продюсерге байланысты бір-бірін таниды дегендей нәрсе бар да. Енді Абай өзің сияқты жастарға жалпы бір, енді сен жас болсаң да бас болып жүрсің, өзің айтып жатсың, потенциалымның 5% аштым, Құдай қаласа 95% бар деп. Сол армандарыңа жет, Құдай қаласа бәріміз соған куә болайық. Және де осыны көріп отқан жастарға не айтар едің? Жаңағыда бір 3-4 бір лайфқа айтсаң, қалай осылай сен сияқты бір өз принциптарына өзгертпей, жалпы осылай бір өзің айтып отырсың, бір кішігірім жетістік пока, хотя бы осының өзіне жетіп алу, осыған бір кеңестер айтсаң. Өзің не қалайтыныңды түсініп, соған шешім қабылдау. Өйткені ойлау ол күшті да, ойлап жүресің, ананы істеу керек еді, мынаны істеу керек еді, бірақ ауызбен айтып, мен осыны жасауға шешім қабылдайын деп айту, ол барлық нәрсені өзгертеді. 2, әрекет жасау, талпыну. Біз үлкен мақсатқа ұмтыламыз да, бірақ соған сай үлкен бір істер жасауымыз керек деп ойлаймыз да. Сен кішкентай жеңістер арқылы үлкен жетістікке жетесің да. Бұл да сенің жолың да. Ол мына жақтан мына жаққа топ етіп түсу емес, ол мына жолды өту ғой. Сол себепті күнделікті бір нәрсе жасау. Және де өз-өзіңді жей бермеу да. Мынаны істеу керек, бүйтіп істеу керек. Күніне хотя бы 1-2 іс сен мақсатыңа жететіндей жасадың ба, оның өзі жеңісті. Барлығы Алланың қалауында. Және де өзіңнің мысалы не қалайтыныңды түсініп алып,
сол шешім қабылдау дедім ғой, оған жоспар құру да өте маңызды да. Бет алды қазір көрейін бүйтейін жоспарсыз ештеңеге жету мүмкін емес. Жоспарлау және де білім алу, айтар едім, өз бағытыңда білім алу. Анау бүйтіп жатыр екен, сөйтіп жатыр екен, мына жаққа қатыса салайын, мына жаққа қатыса салайын емес, өзіңе конкретно осы жолда не көмектеседі, соған ұмтылу. Тағы да бір күшті нәрсе ол ментор болу деп ойлаймын өміріңде. Әртүрлі, мен мысалы өмірдің әр этапында әртүрлі менторлар болады. Осознанно. Қазірде мен келесі деңгейге өтіп жатқан сәтімде менторым бар. Ментор деген не? Кім? Ол сенің осы жаңа деңгейіңе масштабқа шығуыңа көмектесетін адам ғой. Сен өтпеген жолды саған туралап көрсетіп береді. Қазір кімсің? Қазір Жаслан ағай деген кісі. Білген сайын білмегенімді түсінемін да. Мен білем деп жүре бере алам, бірақ, например, біреуге менің жетістіктерім вау да, бірақ мен түсінемін ғой, бұл әлі предел емес. Сол себепті бір жолдарда, мына қазір сен сұрадың ғой, балансты қалай ұстайсың, отбасы, үйде, кәсіпте, көкпарда дегендей нәрселерді. Осы ментормен қазір осы нәрселерін туралап жатырмыз да, біз баланста болу. То есть ары қарай шындап жатсың ғой. Иә. Ең соңғысы айтарым, ниет етіп тәуекел ету Алла тағала. Болды. Ары қарай Аллах тағала өзі көмектеседі, өзі демейді. Дұға ету, ары қарай барлық болады. Бір 3 кітап, немесе бір 3 фильм, даже 3 подкаст десек те болады қазір, который обязательно көру керек, қарау керек, именно сенің салаңда жүрген жастар, дикторский салада, жалпы кино саласында, ведущий саласында жүргендер. Егер де қазір бір мақсаттарға қалай жету керек десеңіздер, онда подсознание может все деген. Егер де сіз мына дауысын актерскийді бітірсеңіз, немесе дауыспен айналысқыңыз келсе, сабақ бергіңіз келсе, онда «Король говорит» деген киноны көрсеңіздер. Соны көріп, кәдімгідей бұл мен жасап жүрген іс президенттерге де керек деген нәрсені подтверждениені алып алдым да. Ана «Король говорит»тің желісі Англияның короліне осылай дауыс қою маманы, сөз шебер көмектеседі. Ана кісі тұтығады, соның желісі бойынша на реальных событиях еще бұл. Өзіңе керекті кино табасың ғой. Подкаст бойынша, енді подкаст әртүрлі, мен әртүрлі подкасттар тыңдаймын. Мына жерде просто айтқым келетіні, өзіңе керек, өзіңнің бағытың бойынша подкасттар тыңдаған дұрыс деп ойлаймын. Мысалы, мен дауысқа байланысты подкасттарды жиі көремін де, көп нәрсені өзім үшін түртіп аламын, үйреніп аламын. Сосын кәсіп бойынша, тұлғалық бойынша көру керек болса, енді Марғұлан Сейсенбаевты көремін. Немесе қазір дін жағынан бір рухани көтерілгім келсе, ұстаздардың подкасттарын көремін, әртүрлі ұстаздардың. Тек мынаны көремін деген подкаст жоқ менде. Осы. Все, түсінікті, Абай. Рахмет. Алла разы болсын. Байғазақ болыңыздар. Бұл біздің Байғазақ подкастымыздың кезекті шығарылымы болды. Бізде қонақта Абай Асылхан. Все, төменге инсайт қалдырыңыздар. Міндетті түрде бір сыйлықтарымыз болады, Құдай қаласа. Баршаңызға жақсы.